Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, IT-сервис Шоколай каналына қош келдіңіздер. IT-сервиске үйреніп қалғанбыз. Сіздермен бірге мен Осман Дәулет. Бүгін бұл видео сабақта бізге ремонтқа келіп түскен телефон Samsung A10 2019. Келген мәселесі телефон Google аккаунтқа түсіп қалған. Және Android версиясы 10. Мына жерде supported аккаунт Google деген таңдаймыз келіңіздер. Өйткені пин-кодымызды білмейміз. Біздің бұл видеоға дейін қаншама инструкциялар, қаншама видео сабақтар интернетте толып кеткен. Орыс тіліне, ағылшын тіліне деген шықты, бірақ біз сонда да қазақ тілінде түсірмекші болып жатырмыз. Сонымен артқа қайтамыз. Мына жерде мінекей вайфайға қосып аласыздар. Вайфайға қосып аласыздар. Одан кейін бізге кәдімгі ноутбук немесе компьютер керек болады. Және компьютерде мынандай ерде Samsung FRP Tool 2020 деген енді браузерге кіріп кететін жолы, яғни программа сондай бізді кіргізіп беретін компьютерге, компьютерменен жаңағы браузерге кіргізіп береді. Установка драйверлер. Енді біз не істейміз, байпас FRP дегенді басамыз. Мына жерде окей, енді окей десек телефонда да бірдеңе шығып кетті. Және телефонның бетінде қазір просмотреть деген не шығу керек, батырма. Окей, просмотреть дегенге басамыз. Осылайша біз YouTube-қа кіріп кетеміз. Және одан кейін Google Chrome-ға. Мына жерден продолжить. Спасибо, не надо. Android 10 болғандықтан біз сіздерге былай жазамыз. Сіздерге керек болатын тағы да Samsung аккаунт керек болады. Мына жерге келіңіздер. Samsung APP деп жазайық. Перейти. Samsung.com Apps. Осы сайтқа баса саламыз. Galaxy Store деген шығады мына жерде. Мына жерде X-ті басамыз, попробуйте сейчас дегенге басамыз. Попробуйте, попробуйте. Екінші рет тағы басамыз, және Galaxy Store-ға кіреміз осылайша. Мына жерде я прочел деген басамыз, принимаю. Бізде басқа амал жоқ. Обновление сұрайды, обновить дегенін басамыз, және Samsung Galaxy Store өз өзін обновить етіп алады. Мінекей. Енді біз қайтадан USB-ді суырамыз да, суырып қайтадан суғамыз.
және жаңа қайтадан обновление болып жатады. Установка жаңағыдай, жаңағыдай, жаңағыдай деп. Одан кейін FRP байпасты тағы бір рет басып қоя саламыз. Окей. Асында обновление болған соң барып күте тұрамыз. Просмотреть деген шықты. Күтеміз. Іштеңе баспаймыз. Galaxy Store-дан шығып кеткен соң ғана басамыз просмотреть дегенге. Немесе баспасықты болады. Себебі қазір қайтадан бастапқы бетке шығып кетеді. Сондықтан басып отырмастан дереу сорып Galaxy Store обновлен болғанға дейін команданы орындай салдық. Енді бізге компьютер керек емес. Телефонның өзіне көшсек те болады. Кімге қалай ыңғайлы, Galaxy Store обновлен болған соң қайтадан юзерді сорып телефонға жалғап байпас FRP-ні бассаңыздар болады компьютерден. Өздеріңіздің қалауларыңыз енді. Положение Galaxy Store автоматически закроется для установки обновления. Дит. Запустить его снова после окончания. Дит. Ники. Олюзно обновить этого алда. Ага. Ждете на чтение вас постан. Попробуйте сейчас какая-то там вас остановит. Та, я хочу посамся. Galaxy Store кремс. И на ждете закрыть. Юзу без гейм хотите мис. Скоро саламс. И на чего жахта. Сызыққа басамыз да, мои приложения басамыз. Енді бұл жерге Samsung аккаунтты жаз деп шығады бізге. Біз өзіміздің білетін Samsung аккаунтымызды жазамыз. Егер сізде жоқ болса, Samsung аккаунтты ашып аласыздар. Енді бұл жерге парольді жазамыз. Өзіміздің парольді сіздерге көрсете алмаймыз. Выход. Бізді екінші телефонға қазы аутентификация деген келеді. Неке мұнан мен жазамын. Осы екінші телефонында тұр бұл. 39. Жерді окей деген басы сөйлеміз. На телефон бізге керегеміз. Неке мое приложение деген шыға қойды, мое приложение ішінде. Егер сізде телефоныңызда, бағана екінші телефоныңызда Play Service Hide and Settings бар болса, қазір ол бізде міне, екінші телефонда бар. Samsung аккаунтта осы телефонда бар. Егер осы да бар болса, Hide and Settings сол мына жақта шығып тұрады сіздерде, историяларыңызда. Осы Samsung аккаунтпен кезінде тартылған болса, жүктелген болса. Егерде ол жоқ болса, Files Shortcut дегенмен осыны орнатып, осы арқылы орнатсаңыздар да болады дейді. Оны біз онымен жасап көрмедік. Play Service Hide and Settings-пен көреміз. Егерде онда екінші телефоныңызда жоқ болса, онда оны сіздер браузерден скачать етіп алып, орнатыңыздар өздеріңіздің осы компьютерлеріңіз, телефондарыңызға. Одайдың Samsung аккаунтқа сол тіркеледі. Тіркелген соң мына жақтан шыға беретін болады. Енді кімге қалай ыңғайлы? Мына жерде запустить деген басамыз. Пуск. Мына жерде Open Hide and Settings. Ең төменіне түсеміз. Service Google Play. Мына жерде ол бізден жаңа не сұрап тұрған еді. Рисунок сұрады ма? Пин-код. Жарайды, пин-код таңдай саламыз да. 2552. Продолжить. 2552. Да. Артқа қайтамыз. Рекламаны жауап тастаймыз, артқа қайтамыз. Рекламаны жауап тастаймыз. Бір рет құлтап көрейік. Мінекей. Окей. Хайверден сеттингс. Енді осының барлығын артқа қайтып шығамыз. Ютубтан да артқа қайтамыз. Начальный страница. Я прочел. Далее. Вайфайға қосылып алсын қазір, дұрыстап шығатын жерде дәлі деп шығу керек, мінекен дәлі. Мен
Мерге пин-код қазырғанда, ойласыға пин-код жазамыз. 2-5-5-2 далі. Жаңа Hidden Settings-ті Play Store-дан скачать етейін десеңіздер, яғни Galaxy Store-дан ол жерден 60-таған. Сондықтан жаңағыда историяларыңызда бар болса, соны қойсаңыздар болады. Некен жерден пропустить, ашылды. Далее принять. Ну, алып тастаймыз, төменгі түйеміз, окей. Пропустить. Готово. Телефон қолдануға дайын. Неке. Телефон настройкасы. Соединение о телефоне. Соединение ОПО. Android One дейді. 1 февраль екен бірақ. 2021 1 февраль. Енді қазір май, июль түкеде бар шар. Онысын көрмеді кәл. Егер на видео күнгі пайда істейіп жатыр, істейіп жатса, лайк басыңыздар. Мен Samsung аккаунтты өшіріп тастаймыз. Выйти. Сөйтіп бастаймыз бәрліған. Егер өзіңізді қосы осы күйінде қалдыра бересіздер. Біз оны клиентке жазып жатқандықтан, клиентке біздің аккаунтымыз қажетеміз. Экран блокировка, экран блокировка кіремізді. 2-5-5-2, далі. Пин-кодты да алып тастаймыз. Сосын есімізден шығып кетпеу үшін. Привести по экрану. Дайын. Samsung A10, Android 10 версия ашылды. Егер видеоны ұнаған болса, пайдасы тигені болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.